Azattık Radyosu'ndan selektörümüz. Azattık Radyosu'ndan selektörümüz. Азаттық радиосына 70 жыл. Армысыздар. 31 мамыр саяси қуғын-сүргін және ашаршылық құрбандарын еске алу күні. Бұл күн 1992 жылдан бастап ресми түрде күнтізбеге енгізілді. Оған дейін де осы күні еске алу шаралары өтіп тұрған. Алайда бұл күнді қалай дұрыстап атап өткен жөн? 1992 жылы жазушы Смағұл Елубай неге ашық хат жазды? Бүгін оның өзі не дейді? Сол жылы құрылған арыс қоры бүгінде неге қол жеткізді? Бүгінгі сөз осы турасында. Бұл Азаттық радиосына 70 жыл аудиоподкасты. Сіздермен бірге мен Қуанышбек Қари. ...1992 жыл, Қазақстан тәуелсіздігінің алғашқы жылы ұлы үркіншілік нәубеттің 60 жылдығына орай құрбандарды еске алу күнін өткізді. Нақты айтқанда, Қазақстан қоғамы мемлекет тәуелсіздігін жариялағаннан кейін алғаш рет 1992 жылғы 31 мамырды ашаршылық құрбандарын аза тұту күні ретінде атап өткен. Бірақ сол еске алу шарасына Қазақстанның сол кездегі басшысы алдында ғана Мәскеу арқылы Вашингтонға сапарлап келген Нұрсұлтан Назарбаев қатыспайды. Бұл туралы Азаттық радиосына 70 жыл аудиоподкастының 2023 жылғы 3 маусымдағы эпизодында кеңірек айтқанбыз. 1992 жылы 26 мамырда ашылған парламент сессиясында елдің конституциясы мен рәміз нышандары және басқада толып жатқан заңдары талқыланып жатқан. Ал Азаттық радиосының 28 мамырдағы эфирінен жазушы Смағұл Елубайдың ашық хаты оқылды. Бұл хат соның алдындағына ресми басылым егеменді Қазақстанда жарланған болатын. Смағұл Елубайдың ашаршылық туралы жазған «Ақбоз үй» романы 1989 жылы жарыққа шыққан. Құрметті тыңдаушылар, осы мамыр айының 31-і Қазақстанда қазақ ұлтының тең жартысын қырған 30-шы жылдардағы жасанды ашаршылықтың құрбандары еске алынатын қаралы күн ретінде аталып өтілмек. Парасат журналының бас редакторы Смағұл Елубай егеменді Қазақстан газетінің жұбырдағы бір санында жарияланған «Қалың жұртым, қазағым, Лениндік, Сталиндік жойқын саясатшы алмаған, жарты жұртын жөндеп жоқтайды алмайтын болдау» деген күдікпен жаздым деген. Алаш жұртына ашық қат атты үндеуінде осы ұлттық трагедия күнін атап өту барысында кейбір ұсыныстар жасады. Енді Смағұл Елубайдың сол қатын назарларыңызға ұсынамыз. Микрофон алдында Суат Шерушулы, Нұр Кәмәл. Қазақстан Республикасының жоғарғы кеңесі өзінің өткен күзгі сессиясында 1992 жылғы 31 мамырды қазақ ұлтының тең жартысын опат еткен 30-шы жылдардағы қолдан ұйымдастырылған ойран геноцидтің 60 жылдығын қазақтардың ұлттық трагедиясы ретінде ресми атап өтуді бекіткен еді. Бірақ ақпарат құралдарының тыныс тіршілігіне қарағанда бұл күнгі жоқтаусыз кеткен 3 миллион жазықсыз жұртымыздың рухына ел болып бата бағыштайтын ұлы күнгі дайындық байқалмайды. Ұлттың бүгінгі бетпішіні, кешегісін, өткенін бағалай білуден байқалатыны белгілі.
Орыстары өткен тамыз бүлігінде шайт болған үш кісісін үш күн бойы күңіреніп бүкіл Мәскеу болып жоқтады. Қалың жұртым, қазағым, лениндік, сталиндік жойқын саясат жалмаған, жарты жұртын жөндеп жоқтайды алмайтын болдау деген күдіктен туды осы қат. Ұлттық трагедия күнін атап өтуге байланысты ұсыныстарымызды осы газет бетінде 1-ші қаңтар күні жазып едік. Қайталауды жөн көрдік. Ол күні республика көлемінде мемлекеттік жалауымызға қара байлануы керек. Сауық сайран өтпеуі керек. Ақпарат құралдары жер-жердегі сол ұлы нәубеттің көзі тірі күвәлеріне сөз беру керек. Радио, теледидар, бақтардағы радио қондырғыштар әлсін-әлсін, елім-ай, ақпай, заман-ай тәрізді ән мен күйлерді қайталап тұрса. Барлық мешіттерде қазақпын, мұсылманмын деген қауым бұл күні жиналып, лениндік, сталиндік коллективтендіру кезінде жазықсыз құрбан болған 3 миллион қазақ рухына бағышталған Құран оқуға тиіс. Қазақстан мұсылмандарының мүфтиі телерадио арқылы Құран оқуы керек. Астанамыз Алматыда Қазақстан президенті қатысқан митинг өтуге тиіс деп ойлаймын. Осындай жиындар барлық әкімшілік орталықтарында өтуге тиіс. Бұл күні аштан өлген жарты халқымызға арналған ескерткіш еш жерде ашылып үлгермейтін тәрізді. Сондықтан ең болмаса сол болашақ ескерткіштің орнын белгілеп, қаралы митингті мүмкін сол болашақ ескерткіштің орнына қалқайтқан белгіні қоршап тұрып өткізген жөн болар. Ондай орын, Құдайға шүкір, қалаларымыздың бәрінде бар. Ол Ленин тұрған ескерткіштің орны. Осы ой бізге бір рет аштан өлгендердің сүйегі шашылған орынды іздеп жүргенде келген. Аштан өлген қазақтардың сүйегінің үстінде бір ауданда Ленин ескерткіші тұрғанының куәсі болдық. Дәл Ленин ескерткішінің тұғырына жазықсыз қырылған жарты қазаққа арналған ескерткіш қойылуға керек. Алматыдағы үкімет үйінің алдындағы Ленин монументі де осындай ескерткішпен алмастырылуы керек. Арада 32 жыл өткенде жазушы Смағұл Елубайдан осы ашық хатта айтылған ұсыныстар туралы сұрадым. Ұсыныстардың қайсысы жүзеге асты, қайсысы жүзеге аспады? Себебі неде болуы мүмкін? Рас, 92 жылдан бері осы 20-30 жылдары сталиндік солақай саясаттан жазықсыз құрбан болған жарты халқымыздың аруағын ұлықтау жөнінде, еске алу жөнінде, атап өту жөнінде айтумен келе жатырмыз. Әрине, одан бері біраз жұмыс жасалды жалпы. Ашаршылық құрбандарын ұлықтау жөнінде, еске алу жөнінде ең алдыменен 30 томдық архив материалдары жарық көрді. Содан кейін Алматы Астанада ескерткіштер ашылды. Содан кейін өткен жылы бұл біздің айқайымыз, жазғанымыз әсер еткен болу керек. Мәжіліс бір минуттық үнсіз тағзым етті. Бұл 22 жылдағы ашаршылыққа 100 жыл толғаннан кейінгі істелген шара еді ғой. Деп жазушы 1922 жылғы алғашқы ашаршылықты меңзеп өтті. Смағұл Елубай бұл туралы 2022 жылғы ресми басылымға берген сұхбатында да мынандай жайларға тоқталғанын айтады. Ақпарат құралдарында әсіресе радио телевидениеде ойын сауық тоқтатылып, оның орнына сол ашаршылық құрбандарын, қуғын сүргін құрбандарын еске алу әңгімелері болса дедік. Деректі және көркем фильмдер көрсетілсе дедік. Содан кейін мемлекеттік ту түсірілсе дедік. Содан кейін мешіт шіркеулерде дұға оқылса дедік. Осындай шараларды ұсындық. Өйткені бұл қасіреттің тереңдігі сондай, бұның түбі жоқ теңізге ұқсайтын қасірет қой. Бұл
Kasirette aytıp tavusu mümkün emes. Sonduktan da jılda keletin sol 31 mamır en bulmağında sol günü bir gün bükül akbarat kuralları bu kasiretke, ulttuk kasiretke oğurum peruğu kerek dep мәлім дедік. Жазушы азаттыққа Қазақстандағы ашаршылық нәубеті жайлы шетелдерде аз айтылатынын, тиісті мәлімет жеткіліксіз екенін айтады. Сондайда ол Қазақстан елшіліктері осыған мән берсе екен дейді. Содан кейін тағы бір айтқан ұсынысымыз, бұл ұлттық қасіретті өкінішке орай әлінгі дейін шетел білмейді дедік. Оны насихаттау үшін Қазақстанның шетелдегі елшіліктері бұл істі қолға алуына әбден болады дедік. Яғни, ашаршылық туралы кітап пенен шыққан кинофильмдерді көрсете отырып, журналистерді шақырып, соның алдында жаңағыдай дәріс оқылуға тиіс дедік. Аза сарайы туралы да айтылып жүргелі біраз болған. Тіпті 2021 жылы мемлекеттің екінші атамы Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев қасіретті кезеңді ұлт жадында сақтау мақсатында Аза сарайы мемориалдық кешені бой көтеретінін айтып қалған. Жазушы Смағұл Елубай да сол кешенді күте-күте күдер үзе бастаған сияқты. Оны мына сөзінен байқадық. Содан кейінгі бір ұсынысымыз Алматы қаласында Аза сарайын салу деген ұсыныс болды. Ол Аза сарайы шамалы уақытта салынып бітетін түрі жоқ, оның орнында белгісіз. Ендеше Алматыдағы ұлттық музейдің төрт үлкен залының біреуін ашаршылыққа арнап қайта жабдықтауға болар еді дедік. Егер бұл ұсыныстар жүзеге аспаса не істеуге болады? Жазушының басқа қандай балама ұсынысы бар? Біз 31 мамыр күні осыны бақылап отырамыз. Егер де ойдағыдай өтпейтін болса, биылғы жылға ұлттық қасірет еске алу, онда қайтадан біздің үніміз шығатын болады. Бұны айтатын боламыз. Азаттық радиосынан сөйлеп тұрмыз. Отыз бірінші мамырда ел тек ашаршылық қана емес, саяси қуғын-сүргін құрбандарын да еске алады. Әуелде ашаршылық құрбандарын еске алу күні деп жарланған 31 мамыр, кейін саяси қуғын-сүргін құрбандарын ғана еске алу күніне айналған. Алайда соңғы кездері саяси ортада 31 мамырды ашаршылық және саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күні деп те атай бастағаны байқалады. Ал саяси қуғын-сүргін құрбандарының есімін анықтап, есте қалдыру жолында жұмыс жүргізгендердің ішінде әділет қоғамын ерекше атауға болады. Қазақстанның әділет қоғамы советтік репрессиядан зардап шеккендер дерегін жинақтап жарылайтын халықаралық мемориал ұйымының мүшесі. Осы ұйым қуғын-сүргін кезінде атылып кеткендердің зираттарын, жерлеген жерлерін іздестіріп тауып, белгі қойып, күтімге алу істерімен шұғылданады. Саяси қуғын-сүргін туралы архивтерден деректер жинақтап, ғылыми ақпараттық және ағартушылық орталықтар, мұражайлар мен кітапханалар ашуға да осы әділет ұйымы ықпал етті. Саяси қуғын-сүргін көргендер мен олардың отбасы мүшелерінің құқықтары мен жеңілдіктеріне қатысты мәселелерді де биліктің алдына талап етіп қойғанда осы ұйым. Әділет саяси қуғын-сүргін құрбандарының тізімін даярлап, аты жөндерін жарылады. Жер аудару және адам құқығы мәселелерін зерттеумен айналысты. Совет режимін әшкерлейтін кітаптарды жарыққа шығарды. Азаттық радиосы әділет қоғамының жұмысы жайында 1992 жылы 25 мамырдағы эфирінде мынандай хабар таратқан. Тілші Әбдіқайым Бірғазұлы. Таяуда Азаттық радиосы Қазақ редакциясының хабарларында айтылғандай, биылғы 31 мамыр күні бұрынғы салт бойынша ашаршылық жылдарында өлген 4 миллионнан аса қазақ үшін ас беру, оларды еске алу шаралары ұйымдастырылған көрінеді. Бұған мұрындық болған Қазақстандағы әділет қоғамы. Оның демеушілері түрлі қоғамдық ұйымдар мен саяси партиялар.
Өзіңізге мәлім, 31 мамыр күнінің Қазақстанда қаралы күн ретінде жариялануына байланысты қаулыны қабылдағанда бұрынғы Қазақ ССР жоғары кеңес президиумы болатын. Бұл туралы Алматыға ашаршылық құрбандарын еске салатын бір ескерткіш қою жобасы да бар еді. Бұлар әрине кешіккен шаралар болатын. Бірақ осы орайда әділет қоғамының недәуір тыңғылықты істер атқарғанын ескергенде жөн тәрізді. Әділет қоғамының атқарған жұмысы нәтижесінде Алматы қаласының маңындағы Боралдай поселкесіне кіреберістегі қанды сайған нәубет құрбандарына арналып ескерткіш орнатылды. Егемендік Қазақстан газетінің мамырдың 8 күнгі хабарында айтылғандай, бұл сталиндік қырғын мен аштыққа құрбан болған бір топ ел азаматтары атылған жер еді. Сол жерге кейін біреулер сая жай тұрғызып, қора салып, шошқа да бағып көріпті. Міне жат жұрттықтардың шәйттер жерленген жерге көрсеткен құрметінің сыйқосы. Бұл әрине қазақ жеріндегі мыңның бірі ғана. Ашаршылық және коммунистік өктемдік құрбандарына көрсетілген сый құрметтің оларды еске алу істерінің ойдағы межеге жете қойғанын айту әлі ерте. Қазақ парламенті мен үкіметінің алдында қазақ халқының әлі талай мұңдалатын мұңының тұрғанын айта кетуде керек сияқты. Саяси қуғын-сүргінге ұшырағандарды зерттеу бағытында жұмыс істеп келе жатқан ұйымдардың бірі қазақ зиялыларының мұрасын зерттейтін Арыс қоры. Бұл қор 1992 жылы сәуір айында құрылған. Қор қызметкері Аманқос мектептегіден Азаттық радиосының тілшісі Қиял Сабдалин сол кезде сұхбат алған екен. Ол уақытта радио орталығы Мюнхенге телефон арқылы берілген дауыстың сапасы мынандай болып шыққан. Бұл Арыс қоры туралы біз 2 жылдан бері ойланып толғанып жүрген едік. Енді осының сәті түскендей болды. Біздің мақсатымыз мынау кезінде қуғын-сүргінге ұшыраған зиялыларының мұрасын зерттеу, сол кісілердің еңбегін халыққа таныстыру, олардың бейнелерін, мүсіндерін, жеке еңбектерін өздерін, соларды насихаттау, қазіргі ұрпаққа соны түсіндіріп, соны кітап етіп, альбом ретінде бастырып жарыққа шығару. Енді қазір осы жақында ғана біз басқалармен келісіп, Әлихан Бөкейханұлының, Мұстафа Шоқайұлының, Міржақып Дулатұлының, Ахмет Байтұрсынұлының, тағы-тағы кезінде зиялы қазақтың рухани жаны болған қазақ халқының саяси көсемдері, рухани көсемдері осы арыстарымыздың еңбектерін халқымызға қайтадан таныстырып, қазіргі жаңағы ұмытылған сол кісілердің аттарын, еңбектерін шығару біздің алғашқы мақсатымыз. Біздің қордың аты толық былай аталады. Репрессияға ұшыраған Қазақстан зиялыларының мұрасын зерттейтін Арыс қоры. Аманқос, енді мынау жаңағы естуімше өздерің мынау республикааралық қор дедіңдер, мемлекетаралық яғни қор дедіңдер. Осыған байланысты да айта кетсең өзің, не себептен солай атадыңдар? Енді бұлай атауымыздың себебі біздің қазақ өзі тарыдай шашырап кеткен халық. Бұрынғы СССР деп аталатын үлкен мемлекеттің өзі қазір 15 республикаға, 15 мемлекетке бөлініп отыр. Сол 15 мемлекетте қазақ бауырларымыз бар. Мәселен, мынау Өзбекстан, Түркменстан, Қырғызстан, ал енді оның сыртында мынау Түркияда, Қытайда, басқа да Еуропа елдерінде қазақтар баршылық. Сондықтан біз мынау қорды мемлекетаралық деп ашуымыздың себебі осы. Бұл аға Арыс қорын осы ашуға не қандай ділгірліктен туды, болмаса не мұрындық болды? Енді бұл 3 ғасырдан бері тәуелсіздігін ала алмай Орыс империясының бодандығында болған қазақ халқы өзінің біріншіден саяси бостандығынан, екіншіден территориялық бостандығынан, үшіншіден рухани бостандығынан айырылды. Біздің жаңағы айтқан нәубетке ұшыраған қазақ зиялыларының еңбектері, тәуелсіздік жолындағы күресі, сол тәуелсіздік жолында жүргізген күресінің
күрөшүнүн мүндүктөрү, азыр макалалары, ойлору, ушунун баарлыгы бизге ошо убакка чейин бербес болуп койду. Биз сырттай гана кезинде сыртта жүргөн агабыз Касым Оралтайдын алаш тууралуу китабын, Заки Валидиев тууганын китаптарын, жалпы мына жанагы энциклопедиялык фонду бар, анын кыргыздарда башка чет элдеги биздин казак зыялылар тууралуу жазгандыгын ошол убакыттан эстеп жүрдүк. Энди бул аныкканыгын билмегенсин, бул кишилер тууралуу эч кандай маалымат болмогонсун, биздин калкыбыз ондай арыс азаматтар өттү дегенге кээ бир адамдар сенбейт дейт. Сондуктан биз 2 жылдан бери мынау кайта куруу деп эл өзүнүн өткөн тарыхына кайта карай баштаган кезде биздин да оюбузга апырай ошо арыстарыбыз кайтып чыгарса экен, ошо кишилердин мурасын издеп табып аны жарыяласак бир калкыбыздын алдында карлыгачтын канаты менен суу сепкендей бир кызмет жасагандай, калкыбыздын алдында борчубузду өтөгөндөй сезинетин күн туар мекен деген бир арман болосун. Энди ушул арман жүзөгө ашып отур. Бир кезде арыс корунун кызметкери болгон Аманкос мектептегиге кабарлашканда, ал уюмдун казыркы жумушу жайында аз кем баяндады. Корду алгач куруучулардын бири, кор башчысы Гарифолла Анис жана зерттөөчү Максат Тажимурат болгон. Жана тагы бир адам, белгилүү күрөшкөр, саясий туткун Арын Атабек жайлы аз айтылады. Шаңырак окуясына орай узак мерзимге сотталып, 2021 жылы түрмөдөн кур сүлдөрү чыгып, кайтыш болгон Арын Атабектин арыс корундагы кызмети жайлы Аманкос мектептеги булай дейди. Арын Атабектин табыры бираз адамга белгилүү. Арынын табыры энди кыйын болгонун экинин бири билет деп ойлойм Казакстанда. Өткөнү бул анау шаңырак окуясына катышты. Шаңырак окуясы катышкандан кийин аны түрлүү түрлүү жала жабып айтып сону абактыга тарып тындыгы абактыда 18 жылга жанагы сотталды. Аны арыша түшкөндөр да болду, бирок айтор кармакка түшпөй жүргөн адам иретинде оган деген кечирим болгон жок. Далилденген жок эч кайсы. Бирок далилденбесе да бизде белден баса береди го, биздин биздеги сотко заңга сыйынуу кыйындоо кишини. Бирок ошо Аронда үлкөн үлөш кошту, ошону курган кезде жанагы түрлүү түрлүү интервью берди. Мына орус газеттерине әсіресе орус газет журналдарына, орус аудиториясына. Ол кезде енді шынын айту керек қой, 90-шы жылдар өзіңіз білесіз, мынау кеңестік идеологияның әлі ықпалы күшті болып тұрған кез, ол тәуелсіз бірдеңе орнады дегенді екінің бірі қабылдай қоймайтын сондай психологияның қалыптасқан кезі ғой. Аманкос мектептегі арыс қорының зерттеу бағытындағы жумусу жайлы мынаны айтты. Бул тусто арыс кору чыгарып жаткан том-том китаптарды тизбелеп отурмадык. Одан кийин мына репрессияга ушураган зыялылардын ар кайсы тууралуу картотека толтурдук. Архивге баруу, мисалы Мәскеу, Петербург, Ташкент, Казан, Уфа, Астрахан деген сыяктуу. Онун географиясы, көлөмү да бышама мисалы сосын жекелеген адамдардын колдорундагы жагы кужаттар мисалга жадигер дүйнөлөр сондойлорго чейин жыйнадык. Мемлекеттин аткаратынчысы биз өзүбүз жеке болсун иштеп баштадык. Ол кездеги биздеги патриоттук сезим чынын айтканда биз жаш эдик жана сол жумушту биз иштеүүгө кушуна кириштик. Энди көмөк былайча айтканда мемлекет тарапынан болгон жок. Арыс корундагы кызмети жайлы Аманкос мектептеги мынандай кызык дерек айтты. Айтуунча, Алматыдагы Ахмет Байторсуновтун казыргы мурайжайга айналган үйүн табууга акаңдын кызы Шолпан себепкер болсо керек. Кор ошо үй турган көчөнүн атын Ахмет Байторсуновтун атына берүүгө да үлөш кошкан.
музей бағытында да біз мына жаңағы Ахмет Байтұрсынұлының көшесін бергізу біз тұңғыш рет сол жаңағы мақала жазып Ғарифолла екеуміз соның көшесін бергіздік. Өйткені бір әңгімеде менің әкемді Шолпан апай айтты, менің әкемді бәленші үйден алып кетті, сол үй әлі күнге шейін бар деді. Мен енді сосын сол үй бар ма дедім, айтпақшы иә бар деді. Ондай болса сол үйге алып барасыз ба қазір дедім. Апарам деді. Сол бойда киіндік. Мен Шолпан апайдың үйінде отырғанмын. Сосын мен бірден телефон соқтым жаңағы жас алашқа, осы газеттерге телефон соқтым. Осындай бір сенсация, жаңағы Ахмет Байтұрсынның тұрған үйі бар екен, соған барып жатырмыз. Содан мына Алматы ақшамының фототілшісі келді, Ерғалиев деген жігіт, қазір марқұм болып кетті, Жүсіп Ерғалиев деген. Сол түсірген сурет сақталып қалды. Мына көшені сол ахаңа бергізуге атсалысу керек деген ой келіп, осы ойымды Ғарифоллаға айтып, содан сол жерде біз Алматыда бір үй бар деген мақала шығардық. Мына Алматы ақшамының бірінші нөмірі, тұңғыш нөміріне сол мақаланы шығардық. Арыс қоры қолға алған шаруалардың ішінде орын алмағандары да бар. Аманқос мектептегінің айтуынша, Қазақстан зиялыларының мұрасын зерттейтін Арыс қоры әуелде саяси қуғын-сүргін құрбандары музейін Ахмет Байтұрсыновтың үйіне орналастырмақ болған. Кейіннен Алматыдағы бір кездегі КГБ ғимаратын алуға да тырысқан. Бірақ КГБ-ның ғимараты оны ала алмадық қой біздер. Ондағы жаңағы экспонаттарға шейін қысқасы түрлі жағдайменен биліктегілер оны басқаға өткізді, үйтті, әйтеуір қысқасы бізге бермеді. Сосын енді қазір жаңалықтағы жағдай, ол енді анау сол жаңалықта жерді қазып қалса жаңағы адамдардың мүрдесі шығады. Сол жерде атылған ғой, осы мынау 30-шы жылдардағы репрессияда атылғандардың бәрін сол жерге апарып көмбеген, жаңағы шұқырға лақтырып кеткен ғой. Сосын ол кейін енді жаңағы бетін жаба салған, жаңағы бір жерде бәлен баяды адам жатыр. Мына жаңалықтағы музейді құрылуға осы себеп болып, осыған байланысты жаңағы музей құрылды. Жүрейі заман қарқын арманай қымырқа салған қойға бос торғай бабалар көрген қайран заманай балар өткен мәңгі қаратаймай желім аясын мінген келеді ғасырларда жер жаннатын іздеген асан ата жерім ойы Жер менің, үй менің,
жер үйіғі жаханнамға айналған адамдар. Нәубет, ашаршылық, қуғын сүргін. Бұл тыңдағандарыңыз саяси тұтқын күрескер Арон Атабектің өз орындауындағы жер үйіқ әні болатын. Осымен Азаттық радиосына 70 жыл аудиоподкастының бүгінгі 62-ші эпизодын аяқтаймыз. Бүгін ашаршылық пен саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу шаралары жайында тоқталдық. Қазақстан тәуелсіздік алған 33 жылдың ішінде совет режимі құрбандарын ақтап келеді. Алайда мынандай да бір жай бар. 1993 жылы жаппай саяси қуғын сүргін құрбандарын ақтау туралы заң қабылданды. Бірақ осы заңда Октябрь революциясына қарсы қарулы әрекеттерге қатысқан шетелге қашып кеткендер, отанды сатқандар және екінші дүниежүзілік соғыс кезінде осындай әрекетке барғандар ақтауға жатпайтыны айтылған. Сол заң әлі де күшінде қалып отыр. Бұдан совет мемлекеті құласа да советтік сталиндік сананың сарына сезілетіндей. Осымен біз бүгінгі эпизодты аяқтаймыз. Подкасты әзірлеген автор мен Қуанышбек Қари және әріптесім аудиоредактор Елдар Құдайбергенов. Азаттық радиосына 70 жыл аудиоподкастының барлық эпизодын Азаттық сайтынан, подкасты платформаларынан және Азаттықтың YouTube арнасынан тыңдап, ой пікірлеріңізді жазыңыздар. Келесі эпизодта кездескенше сау сәлемет болыңыздар. Азаттық радиосына 70 жыл.